Қайырлы күн, құрметті достар! Сіздермен бүгін 2-ші сыныптың 10-ші сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы 100 көлеміндегі сандарды разрядтан аттамай ауызша қосу және азайту. Бірінші есеп анұсқасы. Қосу мен азайтудың қалай орындалғанын түсіндір. Қорытынды жаса. 48-ге 30-ды қосу керек. 48 деген сан 40 пен 8-дің қосындысы. Олай болса, бірінші 40-қа 30-ды қосамыз, одан кейін 8-ді қосамыз. Сонда 40-қа 30-ды қоссақ 70 болады, оған 8-ді қоссақ 78 болады. Келесі 78-ден 30-ды азайту керек. 78 деген сан 70 пен 8-дің қосындысы. Олай болса, бірінші 70-ден 30-ды азайтып аламыз, оған 8-ді қосамыз. Сонда 40 болады, 40-қа 8-ді қоссақ 48 болады. Енді сұрақтар бар. Неліктен 40-қа 30-ды қостық? Неліктен 70-ден 30-ды азайттық? Себебі, ондықтан ондықты азайттық және қостық. Енді әй есебі қосу мен азайтуды түсіндіре отырып шығар. 24 деген сан 20 мен 4-тің қосындысы. Олай болса, бірінші 20-ға 60-ты қосып алу керек. Одан кейін 4-ті қосамыз. 20-ға 60-ты қоссақ 80 болады. Оған 4-ті қоссақ 84 болады. Келесі, 31-ді жүктеп алу керек. Бұл 30 бен 1-дің қосындысы. Олай болса, бірінші 50-ге 30-ды қосып алу керек. Одан кейін 1-ді қосамыз. Сонда 50-ге 30-ды қоссақ 80 болады, оған 1-ді қоссақ 81 болады. Келесі есепте 89 деген сан 80 мен 9-дың қосындысы. Олай болса, бірінші 80-нен 10-ды азайтып алу керек, оған сосын 9-ды қосамыз. Сонда 80-нен 10-ды азайтсам 70 болады, оған 9-ды қоссам 79 болады. Келесі 74, 70 пен 4-тің қосындысы. Бірінші 70-ден 60-ды азайтып аламыз. Оған сосын 4-ті қосамыз. Сонда 70-ден 60-ды азайтсам 10 болады. Оған 4-ті қоссам 14 болады. Келесі екінші есеп өрнектер құр. Анұсқасы. 60 пен 2-нің қосындысынан 50-ді азайту. Сонда бірінші 60-қа 2-ні қосып аламыз. Одан 50-ді азайтамыз. 60-қа 2-ні қоссам 62 болады. Одан 50-ді азайтсам 12 болады. Келесі әнұсқасы. 50-ге 30 бен 7-нің қосындысын қосу. 50-ге қосамыз 30 бен 7-нің қосындысын. Бірінші 30-ға 7-ні қосу керек. Сонда 50 қосу 37 болады. 50-ге 37-ні қоссам 87 болады. Енді бұл нұсқасы. 80-нен 2 пен 4-тің қосындысын азайту. 80-нен азайтамыз 2 пен 4-тің қосындысын. Бұл жерде белгісіз сан болғандықтан осы күйінше қалады. Келесі үшінші есеп теңдеулерді шеш. Бірінші теңдеуді шығару үшін X-ті анықтап алу керек. Сонда 96-дан 70-ті азайтамыз. X тең болады. 96-дан 70-ті азайтсам 26 болады. Енді орнына қойып тексереміз. Сонда 70 қосу, X-тің орнына 26-ны қоямыз, тең 96 болады. Сонда теңдеудің екі жағы да 96 тең болады 96-ға. Олай болса, екінші теңдеуде С 5-ке тең болады. Үшінші теңдеуде В 45-ке тең болады.
Келесі 4-ші есеп есепті шығар. Білім күніне арналған мерекелік концертке 32 ұл және 20 қыз қатысты. Концертке қыздарға қарағанда неше ұл артық қатысты? Ұлдардың саны 32, қыздардыкі 20, азайту керек. Сонда 12 ұл артық қатысқан екен. Жауабы 12 ұл артық қатысты дейік. Келесі 5-ші есеп диаграмманы пайдаланып бос тор көзге қалып қойған санды қой. Сыныбымызда белгісіз оқушы ән салғанды ұнатады. Қазір қанша екендігін анықтаймыз. Оның екеуі ұлдар, қалғаны қыздар. Неше қыз ән салғанды ұнатады? Диаграммадағы көк түсті екеуі ұлдар, қалғаны қыздар. Бірінші барлығын санап алайық. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Сонда барлығы 14 оқушы ән салғанды ұнатады. Барлығы 14. Ал ұлдар 2. Бізге қыздарды анықтау керек. Олай болса, барлығынан 2 ұлды азайту керек. Сонда 12 қыз. Жауабы 12 қыз. Келесі 6-ші есеп қалып қойған өлшем бірліктерін ата. Үстелдің ені 60 сантиметр болу керек. Себебі метр десек көп болып кетеді, миллиметр десек кішкентай болып қалады. Келесі көжектің массасы 2 килограмм. Грамм десек кішкентай болып қалады. Құмыраның сыйымдылығы 3 литр. Бір сағатта 60 минут бар. Келесі 7-ші есеп тура емес теңдіктерді тап, қателерін түзетіп, оларды жаз. 23-ке 6-ны қоссақ, 27 болмайды. Бұл қате. 69-дан 9 тазайтсақ, 60. Бұл дұрыс. 96-дан 4 тазайтсақ, 92. Я, бұл дұрыс. 39-дан 6-ны азайтсақ, 32 болмайды. Бұл қате. 42-ге 6-ны қоссақ, 48. Я, бұл дұрыс. 96-дан 90-ды азайтсақ, 6. Я, бұл дұрыс. Бізде 2 қате болды, оларды туралап шығарайық. 23-ке 6-ны қосқанда 29 болады. Одан кейін 39-дан 6-ны азайтқанда 33 болады. Келесі 8-ші есеп тор көздің орнына тиісті санды қой. 90-нан 1 санды азайтқанда 80 деген сан шығуы керек. Енді қандай сан екендігін анықтау үшін 90-нан 80-ді азайтайық. Сонда 10 болады. Олай болса, 90-нан 10-ды азайтқанда 80 болады екен. Енді келесі 10-ға 1 санды қосқанда 67 болуы керек. Олай болса, 67-ден 10-ды азайтамыз. Сонда 57 болады. Олай болса, 10-ға 57-ні қосқанда 67 болады. Келесі 1 санға 20-ні қосқанда 94 болуы керек. Олай болса, 94-ден 20-ні азайтамыз. 74 болады. Сонда 74-ке 20-ні қосқанда 94 болады. Келесі 67-ден 50-ді азайту керек. Сонда 17 болады. 17-ге 50-ді қосқанда 67 болады. Келесі 80-ге 15-ті қосамыз. Тоқсан бестің өзін жазамыз. Келесі бір саннан 50-ді азайтқанда 17 болу керек. Енді қандай сан екендігін анықтау үшін 17-ге 50-ді қосу керек. Сонда 67 деген сан екен. 67-ден 50-ді азайтқанда 17 болады. Келесі 9-ші есеп кім жылдам? Әлия мен Айдостың екі сайыста жинаған ұпай сандарын қосып, жеңімпазды анықта.
Бірінші сайысқа қарайық. Әлияның ұпайлары. 52-ден 30-ды азайтамыз. Сонда 22. 22-ге 3-ті қоссақ 25 болады. Енді екінші сайыстағы Әлияның ұпайы. 90-нан 30-ды азайтамыз. Сонда 60 болады. Оған 5-ті қоссақ 65. Енді Әлияның жалпы ұпайын санайық. Сонда 25 болды. Бірінші сайыста, екінші сайыста 65 болды. Екеуін қосамыз. Сонда жалпы 90 ұпай алған екен. Келесі Айдосты анықтайық. 42-ден 20-ны азайтамыз. 22. Оған 5-ті қоссақ 27 болады. Келесі 92-ден 30-ды азайтамыз. Сонда 62. Оған 1-ді қоссақ 63 болады. Енді жалпы ұпайын анықтау үшін бірінші сайыста 27 ұпай алды, екінші сайыста 63 алды. Екеуін қоссақ, яғни екі сайыстағы ұпайы 90 екен. Олай болса, екеуі де 90 ұпайдан алады екен. Сонда екеуі де тең түседі. Міне достар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақтарды көру үшін каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау саламатта болыңыздар.